1932 жылдың күзі. Әбікен арқадан арып ашып, бір ай жүріп Алматыға жетеді. Іздегені Сәкен Сейфуллиннің үйі. Ымырт үйіріліп, қас қарайған шамада есігін қақты. Кезінде ұзын бойлы еңгезердей, екі иығы қақпақтай, жауырынды, өткір көзді жігітті тек даусынан таныған. Сәкен мен Әбікен үнсіз құшақтасқан күйі біраз тұрды. Қайғымның салмағы еңсемді басты Сәкен-ау, өзегімді өртеп барады. Сыртқа шығарсам тілімді де күйдіреме деп ойлаймын. Алла маған жарық дүние сыйлағанда осы тозақты көрсетпек екен. Бұл патшаның заманынан бастап, Екатерина II саясатынан бастап, оның саясаты былай болды, өздеріңіз білесіздер. Бұл егер елдің салт дәстүрі мен тілін құртсам, онда сол ел бүкіл құрайды деген сөз. Соны бертін келе совет заманында да сол саясат ұстап келе жатып, біздің зиялы қауымымыздың қаншамасын қырып тастады. Қаншама саясаткер, қаншама Алашорданың азаматтары, онымен қатар жазушылар, онымен қатар күйшілеріміз шейіт болды. Сол заманда ашаршылық, өздері қолдан жасаған ашаршылықтан қаншама еліміз марқұм болды. Енді соның бәрі Әбікен Хасеновқа да әсер етті ғой. Әбікен Хасенов түрмеде жоқ, түрмеден келгенде жаңағы бала шағасының бәрі қайтыс болған сонда. Сонымен енді не істерін білмей, жалғыз қыз ғана айтпақшы аман қалады. Сол қызын құшақтап, енді қайтсем де осы баламды өлсіріп, бауырыма басып, аяқтандырам деп жүргенде, сөйтіп еліне сөйтіп жай оралады. Сол замандағы сол әсер еткен шығар, Әбікеннің өзінің шығарған күйі, қоңыр күйі сол заманға сәйкес келіп отыр деп ойлаймыз енді бәріміз. Қазір солай шешіп отырмыз. Сол қоңыр күйін тартып берейін енді. Бүйтіп, тірі қалғаным құрысын. Жан жарым мен 4 ұлымның өлімін көргенше мені неге алмадың? Алатын болсаң, мені де ал Құдай деп жалбарынды. Бірнеше күн ұйқы көрмей, аштық пен қайғыдан қалжыраған Әбікен жалғыз тұяғы кішкентай қызын бауырына салып ұйықтап кетті. Әлден уақытта белгісіз бір үрейден селк етіп оянды.
жүрегі өрекпіп дүрсілдеп қоя берді. Күн көтеріліп қалған. Жарығы, жалғыз қызы құшағында жатыр. Өлі тірісін білуге санасындағы үрей ерік бермеді. А Құдай, жалғызымның жанын қия көр, сенен сұрар жалғыз тілегім деп жалбарынды. Қызының бетіне тамып кеткен жасын сүртпек болып ақырын сипады. Денесі сұп-суық, жансыз жатыр. Алыстағы зиратқа апаруға шамасы жоқ, аяғын әрең басып, соңғы күшін жинап, үйінің жанынан қабыр қазады. Қайғы да, шер де, нала да, өкініш те жоқ. Бұл дүниенің адам емес сияқты. Енді ұстайтын ештеңесі жоқ. Балқаш пен Шу маңында тұратын туыстарына жету үшін Шет ауданының орталығына жетті. Базар маңында көлік болса, мінгесіп кетпек. Абақты маңынан ілбіп, өтіп кетіп бара жатыр еді, біреу желкесінен жұлқылап сүйреп әкетті. Кімсің? Қайда кетіп барасың? Сені шақыртып жатыр, түрмеге апарамын. Жазған жанға жазығым жоқ еді, деп бастап еді. Желкелеген біреудің жібермесін білді ме, әлде қарсыласуға дәрмен де, мән де болмады ма, кете барды. Тергеуде жоқ, айып та жоқ. Абақтыда біраз жатты. Бірақ қанша жатқаны есінде жоқ. Күндіз бір мезет далаға шығады. Абақтың маңайында түрме бастығының үйінен көреді. Қамалғандарды бақылап, қарап тұрған келіншекті байқайды. Түрме бастығының келіншегі болу керек. Сол үй жақтан әлсін домбыраның қоңырын естіп жүрді. Бір күні жақындап барып, қарағым, домбыраңды шертуге мұрсат берші деді. Келіншек үйіне үнсіз кіріп, домбыраны алып шығып, күйшінің қолына ұстатты. Сол мезетте сәл әрірек жүріп, ағаштың маңайына отырып, саржайлау күйін шерте жөнелді. Ешкімге зарын айта алмаған күйші өзегін өртеген өкініш күй боп шықты ма, әлде көрер күні таусылған деп ойладым екен, ертеңіне ештеңе деместен абақтыдан босатып жіберді. Существует версия о том, что этот күй он посвятил своему другу Сакену Сейфуллину. Она очень ярко проявляется. Қоңыр күй, да? Другая версия есть то, что мы же судьбу его знаем, что все его родственники были близкие репрессии Дагестана, репрессированы, и что он и свою семью он потерял сразу, то есть в возрасте 40 лет он остался вообще житом. И долго он даже за бродяжничество, у него был срок определенный, сейчас уже новые факты высвечиваются, что он с алашургинцами был связан. И в Алмате у него была попытка еще раз создать семью. Он женился второй раз, у него родилась дочь, и в младенчестве эта дочь умирает. И кто-то говорит, что это посвящение своей дочери. Я как кюевед, и как будто бы чуть-чуть разбираюсь, я понимаю, что здесь нельзя говорить о прямом вообще, прямом каком-то, вот что я арнадам, и только это не так все очень прямолинейно и черно-бело. Здесь немножко могу сделать такое отступление и сказать, что вообще смысл искусства в том, чтобы отражать реалии сегодняшнего дня. Вот в этом задача искусства как такового. Художников, там, фильмов, музыки и так далее. В казахской традиции у нас практически не существовало никогда заказной музыки. То есть у нас не было такого, что человек мог прийти и как Моцарту там, заказать за определенную плату там, оперу или что-то. Это говорит о том, что все, что создавалось и дошло, оно было очень свободным. То есть человек создавал то, что он хочет создавать внутри, без какого-либо давления. Но в 20 веке у нас наблюдается очень большой дисбаланс того, что начинает открываться первый музыкальный техникум, Ахмед Жубанов начинает оркестр собирать лучших музыкантов,
Первый оперный театр. Постоянно по радио говорят о том, что мы должны стремиться всеми силами к цивилизации, к какой-то там культуре и так далее, к стадиальному развитию. Мы должны перепрыгнуть с феодального строя там, в коммунистический и так далее. Да? Но при этом реальная жизнь такова, что люди съедают друг друга. Сейчас документы таковы, что вот, мы потеряли огромное количество людей. Это даже огромные цифры, которые сложно представить даже. Да? И вот этот дисбаланс, я к тому, что сам Абикен Хасенов, он не мог не знать, что происходит в Елінде. Он понимал, что происходит с его с родиной, родичами, с этим всем. И он, вот это вот его внутри боль, а Кюита Тимбета, они не отвечали его внутренней боли. Потому что Кюита Тимбет, он совсем в другом вообще вырос времени. Может быть, плохо так говорить, но иногда я говорю студентам, счастье Тимбета, что он умер до советской власти. Потому что если бы он остался жить, это было бы очень трагическая еще одна судьба. Кюита Тимбета, они все равно жизнерадостные. Они все равно внутри, у них другой совсем посыл. И вот эти кюи уже в 20 веке, когда происходило вот это вокруг, когда рядом и с другом Сакеном Сейфуллин, который елдің көркісі болған, он тоже Салсер, ректор первого университета был, да, то есть и с таким человеком, мы же знаем, что его пешком гнали со Астаны до Петропавловска, босиком. Его родные, что встречали в Петропавловске, они его просто не узнали, его вид вообще. Тот, который ходил всегда в белоснежных пиджаках, уже тогда пользовался одеколоном, был там, естественно, поэт, просто был кайраткер, да, и он не мог это не слышать, это же все равно было. То есть Кюита Тимбета не отвечали, и поэтому у Абикена Хасенова только один кюй, который вот собрал в себе вот эту всю боль. Желтоқсанның ызғары, Астраханға қарай бет алған жас жігіттің жүдеу жүзін көруге болады. Кеудесіне қысып ұстаған қоңыр домбырасы бар. Шекара күзетінде тұрған мылтық асынған солдат оның куәлігін тексеріп тұр. Жас жігіт куәлігін шекарадағы мылтығын асынған солдатқа көрсетті. Бұл
куәләндіріп отырған Ваган Оқап Қабиғожин жолдасқа Астраханға балық өндірісіне бара жатқаны туралы берілген. Жасы 27-де, бойдақ, мұрты шағын, домбыра тартады. Бірақ ол күнкөріс кәсіп емес. Тегі кедей екендігін қол қойып, мөрі басып растаймыз. Оқап Қабиғожин Құрманғазы мұрасын сақтап қалған санаулы күйшілердің бірі еді. Әкесі Қабиғожа да кезінде Құрманғазының шәкірттерінен бірнеше күй үйренген адам болатын. Бала күнінен домбыраға әуестік танытқан Оқап 6 жасынан домбыра шертіп, ауыл арасында Құрманғазының тұяғы атанған. Оқаптың отбасы тұрмысы төмендеу еді. 1918 жылы Оқап 17-де болатын. Сол кездің өзінде Астраханнан 50 шақырым жердегі балық өндірісінде әуелі аспаздың көмекшісі, кейін качегар болып жұмыс істеп жүрді. Сөйте жүре ол өзінің сүйікті домбырасын жанынан тастамады. 6 жасынан күй тартуға әуестенген Оқапқа әкесі қатты риза болатын. Менің кішкентай Оқабым атасы Құрманғазыға тартқан, сол ұлы атасының жолын қуады деп ара-тұра мақтанып та қоятын. Оқап көзі ашық, білімді жігіт еді. Баспасөз оқып, ара-тұра өзі де мақала жіберіп тұратын. Күйшілігімен табыс тауып, бақ сынау үшін Алматыға аттанып, театрға домбырашы болып қызметке тұрады. Осы кезде өзінің сүйікті ісімен айналысып, Құрманғазы күйлерін меңгеруге осылай қызу кіріскен шағында әкесінің қатты ауырып жұмыстан қалғанын естіп елге қайтады. Ашаршылық ауысталған шақта елдегі жұрттың жағдайы қиын еді. Күнкөріс үшін Ресейде жұмыс істемек болып аттанады. Сол кеткеннен отбасынан көз жазып қалады. Оқап аздаған мал мүлкін жинап ауылына оралғанда жақындарынан ешкім жоқ. Бәрі ашаршылықтан көшіп кеткен. Сұрастыра келе бүгінгі Ресейдің Воронеж облысына көшіп кеткенін естиді. Сол жаққа бірнеше мәрте барып іздейді, таппайды. Ай мен күннің амандығында жақындарымнан адасып кеттім деп адасқақ күйін шығарған екен. 1934 жылы маусым айында халық өнерінің бүкілодақтық слетіне қатысу үшін Алматыға келеді. Бір үзілісте слетте жюри мүшесі болған Ахмет Жұбановты Орал делегациясымен таныстырады. Сол делегация құрамында Оқап болған еді. Ахметтің көзі, бойы ортадан жоғарылау, көздері үлкен, өткір, бастапқыда күлімсірегенімен күй тартқанда мұңдана, сабырлана қалатын жігітке түсті. Содан бері Оқапқа деген ықыласы ерекше болатын. Оқап 1936 жылы Мәскеуде қазақ өнерінің 10 күндігінде еңбек сіңірген қайраткер атағын алды. 1936 жылы Мәскеуде өткен Қазақстан өнері мен мәдениетінің 10 күндігіне қатысып, Қазақ КСР-на еңбегі сіңген әртіс атағын алады. Десе де, өмірі ұзаққа созылмай, өкпе ауруынан дүниеден озады. Туғандарын жоғалтып алуына байланысты басына түскен өмір тауқыметі Оқаптың денсаулығына әсер етпей қалған жоқ. 30 жылдардың басында өкпе ауруына шалдықты. Ұлы Отан соғысы басталғанда өз халқының ұлы ретінде ауыр науқасына қарамастан Алматыда жүруден бас тартты. Ол үнемі ауылдарды аралап, ел қорғау жұмысына үлес қосып жатқан еңбеккерлер арасында өнер көрсетті. Халықты жеңіске жігерлендірді. 1942 жылдың көктемінде өкпе ауруы қайта қозып, төсек тартып жатып қалды да, сол жылдың жазында дүние салды. Ахмет Жұбанов. Тәңірім туғанынан біреуді өлі айырып, біреуді тірі айырған дейтін бет көненің сөзінде. Қараңыш, неткен қиямет, қасіреттің қайсысы ауыррақ деп сұрауда ақымақтық, әбестік шығар. Бірақ тағдырдың салған ауыртпалығын қабыл алып, жақыныңда арулап жерлеу ме, әлде өмір бойы үмітпен үрейді арпалыстырып жоқтай алмау ма тозақ деген. Ашаршылық жылдарының қасіретін арқалаған қоңыр мен адасқақ сол нәубет күйінің қос шегі сияқты. Күйді тарих шежіресі, заман тынысының үні дейміз. Алайда халықтың 1/3 қырып тастаған ашаршылық
неге күй тарихында көрінбейді деген сұрақты естіп қаламын ара кідік. Бірақ біз баяндаған әңгімелер бұған жауап берді. Дегенмен күй тарихын зерттеген ғалымдар кеңірек түсіндірер. Такова была культурная политика первой половины 20 века, а мы знаем, что она была очень мощная, она не развивалась хаотично, она была продуманная очень. И удар прям был в самое сердце, это было в инструментальную музыку, особенно в кюевую традицию. Расчет был очень прост. Если убрать носителя самого, да, то и не будет этой культуры. Сейчас уже мы до, скажем, независимости Казахстана мы даже понятия не имели, что вообще есть, были уничтожены целые семьи, целые поколения музыкантов. Почему, можно задать вопрос? Да, мы знаем, что в XIX веке у нас принято сейчас называть золотой век казахской музыки. Действительно, практически в каждом ауле, несмотря на меньшую численность населения, у нас были просто гениальные люди, которые на сегодняшний день определили вектор развития казахской культуры. Біржан Сал, Ахан Сере, Казангап и так далее. Это просто список. Ну, как бы сейчас, я не знаю, в каждом бы ауле у нас были наподобие Димаша исполнители, вот их было бы очень много. Можно говорить, какой уровень вообще был культуры. Сам творческий человек, он не появляется просто так. Он не может быть чудом. Это все равно подготовленное обществом как бы явление такое. И если вы говорите в начале 20 века, то, что в 19 веке был такой пик, и вдруг резкая дыра в 20 веке, конечно, этого быть не могло. Этому причины были реальные. Прежде всего, это угроза, физическая угроза жизни человека. Потому что базовые потребности человек, прежде всего, он будет заботиться о своей жизни вначале. И мы сейчас уже, благодаря рассекречиванию материалов многим, понимаем, что могли просто тройка, мы знаем, что без суда и следствия три человека могли подписать протокол, и человека могли расстрелять. Было очень много музыкантов, просто что ты дома хранишь музыкальный инструмент, домбра. Поэтому многие люди просто закапывали инструменты, избавлялись от них и вообще практически на них не играли. Угроза жизни. Советтің солақай саясаты қазақ сахарасына бірден лап етіп келе қойған жоқ. Олар халықты жаулап алу үшін бірден оны зерттеуден бастаған еді. Яғни халықты рухсыздандыру қажет болды. Және бұл орайда халықтың негізі тіректерінен, тамырынан айыру керек болды. Және де сол тамырының біреуі ол күй өнері еді. Күй өнері қазақ халқының тарихи жадын, ішкі әлемін, дүние танымын, тарихын, саясатын, эстетикасы мен этикасын танытатын тіпті бір метафизикалық құбылыс ретінде қарастыруға болатын еді. Және де осы жадынан айыру үшін осы күйдің идеологиялық жаулау процесіне қарсы тұра алатын үлкен бір күш, пәрмен екенін білген кеңестік идеология міндетті түрде бірінші кезекте осы тамырынан айыруға тырысты. Осы орайда есіме Мариям Қакымжанованың естелігі есіме түсіп отыр. Мен үшін бұл естелік күйші өліп, жетім қалған күйдің де желенуі сияқты ауыр көрініс. Мен Каспийдің жанындағы жұмысшы факультетінде оқимын. Халқымыздың ең зұлмат 32 жылдың алапат ашаршылығы тайып келе жатты. Сол сұмдық ашаршылықтың ащы да аласапыран көрінісін Алматыда өз көзімен қалай көргенім, талай қасіретке куә болғаным есіме түссе, әлі күнге дейін жаным түршігеді. Отыз екінші жылдың көктеміне салым, көшедегі адамның, әсіресе жас балалардың өлігінен аттап жүре алмайтын болдық. Адам 3 күннен кейін көруге үйренеді дейді ғой. Бойымыз бұл сұмдыққа да бейімделіп алды. Көшеде сәт сайын кездесетін мүрделерді көргенде жұрт енді шошынбай, ағаштың көлеңкесі бейне бір иттің әлде мысықтың өлігін көргенде айналып өтіп жүре беретін болды. Қыста аштан өлгендерді жинау ұйымдастырылмаған. Көше-көше, бұрылыстар,
қаңыраған ағаштардың түбі қаптаған жансыз сүлде. Әсіресе Алматыдағы жалғыз моншаның айналасы, ауласы өліктен көрінбейді. Осы жағдайда қалалық партия комитетінің қаулысы шықты. Өліктер тез арада жиналып алмаса, қала сасып кетеді. Жұқпалы аурулар таралуы мүмкін. Сондықтан күн жылымай тұрып, көшелерді тазарту керек. Қалалық партия комитетінің әйелдер бөліміне осыны ұйымдастыру тапсырылды. Наурыз айында аштық құрбандарын монша маңынан мәйіт жинауға көшеге шықтық. Әр бригадаға 10 адамнан бөліндік. Бізге темір және ағаш күректер, тырма, айыр, ат арба, ат болмаса есек немесе өгіз береді. Таңертеңнен кешке дейін көше-көшені кезіп, салпылдап жүріп, өлік жинаймыз. Жиналған өліктерді Алматының батыс жақ шетіндегі Қызыл Кресттің қорасына апарып тапсырамыз. Өлік тиелген көліктер жан-жақтан ағылып жатыр. Бір күні Талғар жаққа қарай шықтық. Көлігіміздің де ауқаты шамалы, өзіміздің де әбден сілеміз қатып шаршап келеміз. Қызыл су көлкіп жүріп жатыр. Аяғымыздан су өткен. Сөйтіп келе жатсақ, бір кішкентай төмпешіктің үстінде бірдеңе қарайғандай болды. Жігіттердің бірі, ол не дейсің, жай бірдеңе шығар дегеніне болмай, Аққошқаров әдейі бұрып алып келді. Келсек, төмпешіктің үстінде ұзыннан шалқалап, басында тымағы, үстінде күпісі, аяғында саптама етігі бар, сақалы өсіп кеткен 55-60 шамасындағы бір кісі жатыр. Бір қолында 7-8 жасар бала, екінші қолында домбыра. Екеуін де қолдарын қарыстыра, қатты қысып құшақтап алған. Маңайында қар еріп, астында көлкіп қара су жиналып қапты. Аққошқаров темір күректі алып, мәйіттерді қозғамас бұрын жан-жағындағы қар мұзды мұқият күреп тазалап шықты. Шоқылау бір жерден қабір қаздық. Қарағандыдан келген шахтеріміз бар еді, сол мынаның домбырасын қайтеміз, өзіміз алып қалайық деді. Сонда Аққошқаровтың ойланып тұрып, түрі сұрланып былай деген есінде қапты. Жоқ, олай болмайды. Көріп тұрсыңдар ғой. Бұл үшеуі бір кісідей құшақтасып жатыр. Ана жатқан бауыр етінен жаралған баласы болса, мынау домбыра жан жолдасы. Ендігі жерде мына домбыра да иесімен бірге өлген домбыра. Қойыңдар, жігіттер. Біз бұл үшеуін бір-бірінен айырмайық. Күпілі кісі бала мен домбыраны сол айқасқан құшақтарын жазбаған қалпында бірге жерледік. Алматыдағы жағдай осы еді.
Бұл сұмдықты тура осы кезде Алматыға келген Әбікен де, Оқап та көзімен көрді. Әбікен мен Оқап екі күйші де қазақтың екі домбыра тарту дәстүрі төкпе мен шертпе күйдің өкілі. Жай өкіл емес, екі дәуірді жалғаушы өнерпаздар. Құрманғазының немере шәкірті Оқап, оның Сарыарқа, Серпер, Байжұма күйлерін жеткізсе, Әбікен Тәттімбет күйшінің Саржайлау мен Сылқылдағын алып келді. Екеуінің де тағдыры ұқсас. Екеуі шер тарқатып, ішіндегісін бір-біріне айтысты. Ашаршылық екеуінде ет жақындарынан айырды. Екеуі де туған жерін тастап, жырақтағы Алматыға тұрақтады. Бірі қайғысын қоңырмен тарқатса, бірі жоғын іздеп адасқақтан ұрытты. Ол кезде түсінген жұрт болсашы, күй қайғыға басу айтып, көңілді жұбатар еді. Қосбасар сияқты жоқтауға тоқтау салар еді. 80 жылдан соң боздақтарды жоқтаған, басу айтқан күй дүниеге келді. Ол Таласбектің Әбікенді жұбату күйі еді. Таласбек Әсемқұлов Әбікен тартқан шерлі қоңыр күйдің минорлыладын, яғни қайғылы сарынын мажорлылатқа, көңілді сарынға ауыстырып, осы бір қасірет орындалмасын деп ырымдап тартты.